Сәлем достар, эфирде ревю бағдарламасы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Бүгінгі студия қонағы Мақпал Исабекова. Асфальтта өскендердің жаңа ермегі. Төлеповтер стрит-воркаутының шеберлік сабағын берді. One Direction тобы тарады. Бақай тобы сахнаға қайта оралды. Ғафу етіңіз, бірақ мені суретке түсіруге болмайды. Мел Гибсонды алдамақ болған фотограф опық жеп қалды. Артур мен Асылхан Төлеповтер қаржы салмай-ақ спортпен айналысудың жолын үйретеді. Ағайынды актерлардың қызығушылығын оятқан дене шынықтырудың жаңа бағытына тіпті жаттықтырушы да арнайы жасақталған спорт зал да қажет емес. Балалар ойын алаңқайларында орнатылған түрлі темірдің пайдаға сатын кезі енді жеткен сында. Себебі стрит-воркаутпен айналысуды көздеген жандар үшін арнайы жасақталған спорт зал қажет емес. Дене жаттығуларына арналған бел темір мен ағаш діңгек болса жеткілікті. Елімізде енді ғана кең етек жайып келе жатқан спорттың бұл түріне тек үлкендер жағынан емес. Мектеп жасындағы балалар да қызығушылық танытқан. Актерлық, әншілік мансабына қоса стрит-воркаут пен кәсіби деңгейде бірнеше жылдан бері айналысып келе жатқан Артур Төлеповтың пайымдауынша, бүлдіршіндердің де воркаут жаттығуларын жасауы қауіпті емес екен. 10 жастан бастаған артық етпейді, өйткені енді ғана өсіп келе жатқан организмдерлік жалпы денсаулыққа жақсы болады. Жалпы 10 жастан жоғары балалар айналып жатса, оларға кедергі болмаңыздар деп айтқым келеді. Өткен жылдың 90-ында еліміз стрит-воркауттан әлем чемпионатын өткізді. 75 елдің білікті спортшылары бақ сынасқан байрақты бәсекеде жерлесіміз Диас Баджиев бас жүлдені қанжығасына байлағанда. Дәл осындай мықты воркаутерлерді іріктеу үшін бүгінде еліміздің әр түкпірінде спортшылар сынға түсіп жатыр. Бұл Алматы облысының чемпионаты. YouTube-қа шыққан соң мен олардың видеоларын көріп, өзіме көптеген сабақ алдым. Және олардың трюктарын қайталадым. Менде өзімнің жеке тренерім жоқ. Бұл дала спорты. Біз өзіміз кез келген турнирге барып, тартылып, силовойларымыз жасап, трюктар үйрене береміз. Аз уақыттың ішінде стрит-воркаутқа қызығушылар санының артқан себебі спорттың қауіпсіздігі мен қол жетілімділігіне байланысты, дейді актер Асылхан Төлепов. Ол бел темірлерде жаттығуының арқасында каскадерлық шеберлігін шыңдауға мүмкіндік алған. Кино, спорт екеуінің ешқандай айырмашылығы жоқ. Спорт әрине қиынырақ, бірақ актер болғасын спорт міндетті түрде болу керек. Бұл спорт түрімен айналысарда абай болған жөн. Бірден қиын трюктарға бас қою қауіпті. Ал жаттығуларды сатылай жасысаңыз, аз уақыттың ішінде бұлшық еттерді шығаруға мүмкіндік туады. Әдемі Сейфулла, Артем Обленко, Ерлан Абдуалиев, ревю жаңалықтары. Воркаутты меңгерген ревю тілшілері енді сарбаз болуға машықтанып жүр. Бұрын әскери өнердің әдіс тәсілдерін тек сырттай бақылайтын бақ өкілдері бір сәтке қатардағы жауынгер кейпіне енді. Елбасының немересі Айсултан Сент-Хёрс әскери академиясын үздік тәмамдады. Қатардағы жауынгер ретінде сапта тұрып борышын өтегендер тізімінде экс-қорғаныс министрі Мұхтар Алтынбаевтың ұлы Мүсілім де бар. Дегенмен Қазақстанда әскер қатарында қызмет еткен VIP тұлғалар турасында ақпарат аз. Менің тәжірибемде әскер сапында жағдай жақсы отбасылардан да, аз қамтылған отбасылардан да шыққан балалар болды. Әрине, соңғы аталған санат бойынша қабылданатындарға артықшылықтар қарастырылады. Қазір әскерге деген көзқарас өзгерген. Биылғы жылы отан алдындағы борышын өтеушілермен келісім шарт арқылы әскерге келгендер саны шектен асады екен. Тіпті кейбір қалаларда бір орынға 2-3 үміткер таласқан. Келісім шартпен келгендерге жалақы жақсы төленетін көрінеді. Орта есеппен 150 мың теңге, сонымен қатар баспанамен қамтамасыз етеді. Бірақ әскерде бәрі тең. 50 рет кеудеңді жерден көтеріп, кермеге 16 рет тартылу қатталған қағида. Қазіргі сарбаз бисаспап болуы тиіс. Әскер сапында болу қашанда сәннен қалған емес, себебі заманауи адам елінің қауіпсіздігін алаңдайды, оны жіті бақылағысы келеді. Тілшілерге уақытша болса да отан алдындағы борышын өтеу мүмкіндігі туды. Әскери дискурс экстремалды журналистика семинары барысында олар Спасск оқу-жаттығу полигонында шиеленіс аймағы мен террорлық әрекет жағдайында жұмыс істеу барысымен танысты. Кезекте кәсіби мамандардың басты қаруы саналатын микрофон, диктофон мен камера бір сәтте қолдарынан түскен емес. Yeah.
Жетекшілер журналистерге үш деген баға қойғанымен талпыныс пен ерекше күш-жігердің барын атап өтті. Мен әскери журналист болғым ақ келген, бірақ мынадай жаттығулардан соң біраз ойланып қалдым. Курс аяқталған соң қатысушылардың барлығына естелік сертификаттары табысталды. Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетовтың қолы қойылған құжат НТК телеарнасының таспагері Никита Хасановқа да берілді. Абай Түзелбай, Никита Хасанов, Ревью жаңалықтары. Тойотаның моторы бет жүретін Субару. Мұндайды көріп немесе естіпедіңіз. Темір тұлпарын түрлендіріп, түбегейлі өзгерту кез келгеннің қолынан келе бермейтіні анық. Десекте елімізде мұндай автолардың саны көп. Көліктер көрмесі көпшілікті несімен баурады? Келесі сюжеттен көріңіздер. Қызыл, жасыл, сары, көк. Таңдауыңызға қарай қалағаныңызды табасыз. Оған қоса өңделген, өзгертілген тіпті қолдан қайта құрастырылғандар да бар. Көліксер көпшілік жаздың ең жарқын шарасы Upgrade автошоуды асыға күткен сыңайлы. Темір тұлпарлар қаз-қатар тізілген алаңда ине шаншыр орын болмады. Көрікті автомобильдерді көбейтуді мақсат тұтқан бұл шара 8-ші жыл қатарынан өткізіліп отыр. Біздің шарамызда көлікке қызығушылығы басым кез келген жастағы адам көрермен бола алады. Көліктерін көрсетілімге қойғандар төрт аталым бойынша сынға түсті. Бірі ішкі және сыртқы тюнингтің түбін түсіріп өңдегендер болса, енді бірі көлігінің гүрілдеген дауысын бәйгеге қосқандар. Бұл тізімді ретро-карлар да толықтырды. Мен өзім ескі көліктердің ойыншық түрін бала кезден жинадым. Содан болар, ретро-көліктер қатты ұнайды. Автошоу концерттік бағдарламаларға ұласып, көңілі қалағандар серпіліп билеп те алды. Дегенмен айналадағы мотор гүрілі мен ырғақты әуенге қарамастан, әрбір қатысушы өз көлігін көпшілікке таныстырудан жалыққан жоқ. Бұл қызығушылық емес, автомен әуестену отбасылық дәстүр. Мен көлігімді автоматты басқару мен механикалыққа ауыстырдым. Автоларды түрлендіргенді ұнатамын. Бұл моторсыз қалған Subaru көлігі. Менде бос тұрған Toyota-ның моторы болды. Екеуін құрастырып осындай көлік жасап шығардым. Үздік деп танылған авто иесіне Біріккен Араб Әмірліктеріне жолдама табысталды. Темір тұлпарлар көрмесі мен музыка шоуы үйлесім тапқан шара кештен таңға дейін ұласты. Абай Түзелбай, Ерлан Әбдуәлиев, Ревью жаңалықтар. Ел арасына тез тараған жаңа әндер саусақпен санарлық. Жарыққа шыққан әуен көңілден шықса, тыңдарманның өзі іліп әкетіп, кавер нұсқасын орындап жатады. Сонымен қазіргі таңда қандай әндерді халық қосыла шырқайды? Бірге білейік. Мархаба Сәбиеваның орындауындағы «Ұнайды маған» әні бүгінде тыңдарманның басым көпшілігіне ұнаған сынды. Себебі аталмыш ән жарыққа шыққан сәттен бастап, кавер нұсқада түсірілген видеолар әлеуметтік желіні жаулап алған. Мен әрине қуандым, себебі бұл деген өте бір жақсы көрсеткіш деген сөз, әнің ұнап жатыр деген сөз, халық айтқысы келеді деген сияқты. Сол себепте мен өзім өте қуанышты болдым. Сонымен қатар соңғы шыққан әндердің ішінде халықтың жүрегінен орын алған әуеннің бірі Бейбіт Көшқалиевтің «Қайтесің өзген әні». Бір қызығы бұл туындының мәтіні емес, ырғағы еріксіз елітіп әкетеді. Адам болған соң, би тойларда көңіл көтерсін деген ниетте жазылғаннан кейін соны көріп жатырмыз. Бұл да жақсы нәрсе деп ойлаймын. Тыңдарман қауымның қосыла шырқап аңсырауған әуендердің тізіміне әнші Ғаділбек Жанайдың «Қаншайымы» да енген. Аталмыш әнді әркім өзінше әрлеп орындауға тырысыпты. Қаншайымым ау, жүрегім менен ошағымның иесі, шаңырағымның шақырғымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесін. Қаншайымым ау, бағымды менің жалғыз өзің еселер. Бұл әуендер той арқылы танылған әндердің қатарынан емес, халық тыңдады, қосыла шырқады. Бір сөзбен айтқанда барлығына ұнады. Серікқазы Аязбаев, Ғани Қалуов, Юлдаш Құдайбергенов, Ревью жаңалықтары. Даудамайдың басы қасында жүретін Мел Гибсон өзін суретке түсірген фотограф әйелге тарпа бас салып, балағаттапты жіберіпті.
Папарацци бұл кезде 59 жастағы Гибсон мен 24 жастағы спортшы қыз Розалин Дростың кинотеатрдан шығып келе жатқанын таспаға тартып алмақ болған. Зардап шегуші Daily Telegraph басылымының фотографы Кристи Миллердің айтуынша, Израиль киносының фестиваліне келген Мэл мен сүйіктісі Розалинда ол бір ағрет суретке түсірген. Дәл осы жағдай актердің қанының басына шабуына себепкер болыпты. Әуелі ол фотографты итеріп сұлатып түсірген соң балағат тауға көшкен. Тек сүйіктісінің жеткілікті деген сөзі Мэлді тоқтамға келтірген. Ал өнер иесінің жақындары оны мұндай бассыздыққа қимай отыр. Айтуларынша, фотограф Гибсонның атағын пайдаланып өзіне пиар жасап алмақ екен. Жағымсыз жағдаймен соңғы кездер баспасөз беттерінен түспей жүрген Пирс Броснан ақталуға көшті. Тамыз айының басында Вермонт әуежайында қалтасынан пышақ табылған актер жайлы қауесет сансаққа жүгірген болатын. Осы жағдайға қатысты сұхбат берген Джеймс Бонд журналистер әсірелеп жібергенін, бұл қару емес жай ғана бәк екенін айтады. Оны ол сурет салуға арналған қарындаштарының ұшын шығару үшін пайдаланатын болып шықты. Пирс Броснан бәкісі жүр алмаса Фаррел Уильямс сіріңке мен қонақ үй бөлмесінде астрофизик Карл Саганның портреті болмаса сахнаға шығудан бас тартады екен. Бұл әншінің райдеріне енгізген жаңалығы. Бұған қоса Фаррел табада қуырылған 5 түрлі балық тағамдары мен мұздай газды сусындарды, вафли мен нанның міндетті түрде болуын талап етеді. Тағамға әркімнің талғамы болары сөзсіз, ал сіріңке мен портрет не үшін қажет деген сауалға жанкүйерлері жауап іздеп әлек. Батыстық бақ тағы бір сүйінші хабарды жеткізді. 45 талқымдаған Мэрайя Кэри таяуда ана атанатын көрінеді. Әнші бұған дейін егіздерге өмір сыйлаған болатын. Ал сүйіктісі әрі болашақ сәбиінің әкесі Джеймс Пейкердің бұрынғы жұбайынан 3 баласы бар. Дегенмен өнер иесінің өзі бұл ақпаратты растай қойған жоқ. Әдемі Сейфулла, Ревю жаңалықтары. Шоу-бизнестегі күтпеген жаңалық. Төрт жігіттен құралған танымал топ тарады. Бұған дейін әлем танып үлгерген One Direction-ның әншілері өнердің даңғыл жолында даралануға шешім қабылдапты. Айтылған ақпар алдымен жанкүйерлерге күтпеген жайт болып отыр. Топтың тарауына Зейн Маликтің кетуі де себеп емес. Бірлесіп жұмыс істеген жылдарындағы 5-ші альбомы жарық көрер тұста танымал топ мүшелерінің өздері тарайтын боп шешіпті. Соңғы концерттері 31 қазан күні Шеффилд өтеді деп жоспарланған. Стайлз, Пейн, Томми Линсон мен Найл Хоранның арасында араздық тудыратын жағдайда орын алған жоқ. Олардың әрқайсысы жай ғана дараланып, өнер жолында өз өрнектерін қалдыруды көздеп отыр. Топтың нақты тарағандығы жөніндегі ақпар ресми түрде расталған жоқ, дегенмен One Direction мәңгілікке қош айтыспайды. Жігіттері жетіліп шығармашылықтарын жолға қойғаннан кейін қайта бірігеді екен. Еске сала кетейік, Boys Band 2010 жылы құрылып, альбомдарының әрқайсысы хитке айналғанда, олардың алғашқы жетістіктері тіпті Guinness-тің рекордтар кітабына енген. Абай Түзелбай, Ревю жаңалықтары. Аққайыңның қасында жігіт пен қыз кездесті, жігіт ашық мінезді ашып сырды сөйлесті. Міне дәл осы ән естеріңізде ме? Осыдан 10 жыл бұрын талай хитті дүниеге әкелген Бақай тобы 7 жылдық үзілістен кейін сахнаға қайта оралды. Бұл жолы аталмыш топтың шырқайтын әндері де құрамы да жаңа. Дәл осындай әндермен 10 жыл бұрын талай хит шерулердің көшін бастаған Бақай тобы араға бірнеше жыл салып қайта отандық шоу-бизнеске оралды. Бастапқыда Бек және Ержан есімді екі жігіттен құралған дуэттің құрамы бүгінде өзгерген. Қасымдағы Ержан деген солист өзінің жұмыстарымен, өзінің тіршіліктерімен сол Шымқалада қалды. Қанша шақырдым Алматыға. Бірретте өзінің жаңа не дейді киім кешек жаңа кілем көрпе төсегін жіберіп өзі жоқ бір жыл күтіп мүмкін болмаған екен осы жақында ғана шештік қой енді. Біз дәл осы сауалды Шымқалада жеке шығармашылығымен айналысып жүрген Ержанға да жолдап үлгердік. Бір жағынан ол Алматыда болды, мен Шымкентте болдым. Иә, шақырды мен Алматыға кешейді. Бірақ енді мен жанұялық себептен барамадым. Енді сондай бір шешімге келдік. Мен онда Бақайдан шығайын, сен өзің Алматыда бір баланы тап, ондай ұрсып, ондай ішінесе бізде болған жоқ. Ал Бақай тобына жаңадан келген Тимур Пиязов есімді жігіт. Өнер академиясын тәмамдаған ол тосыннан келген ұсынысқа әлі күнге дейін сен алар емес. Бек аға мені Бақай тобына ұсынған кезде ойланбастан сразы қуана-қуана келісіп кеттім. Өйткені бұл топ маған бала кезімнен ұнайтын. Өзім осы топты тыңдап өскен.
кезінде көптеген әндері хит болды. Жаңадан қайта жасақталған Бақай тобы жайлы жағымды жаңалықты тыңдармандарға да жеткіздік. Аталмыш дуэт әлі де халық жадында екен. Бірақ өлең бар еді ғой, Аққайыңның қасында қыз бен жігіт кездесті деген. Аққайыңның қасында қыз бен жігіт кездесті, жігіт ашық мінезді, ашық сырлы сөйлесті. Аржан білмеймін енді, осы жер есімде қалды, баяғыда тыңдайтын еді осы өлеңдер. Әнді естідім, бірақ өзін топ жерде мүлде естімеппін. Аса бір тыңдарман емеспін, бірақ қуаныштымын олардың қайтан келгеніне. Бүгінде бақайлықтар репертуарды жаңа әндермен толықтырып, бұрынғы әуендерді қайта жаздырып жатыр. Ал хит әндердің жалғасын табу таппауы алдағы күндердің еншісінде. Серікқазы Аязбаев, Юлдаш Құдайбергенов, Ерлан Абдуалиев, Ревью жаңалықтары. Ал біз әрмен қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Бүгінгі студиямыздың қонағы Мақпал Исабекова. Мақпал, қош келдіңіз. Рахмет, сәлем. Мақпал, осыдан бірнеше күн бұрын сіз жаңа бейнебаяныңызды таспалаған болатынсыз. Осы жайлы біз сіздің инстаграмдағы парақшаңыз арқылы байқап қалдық. Клип туралы кішкене айта кетсеңіз. Бір апта өткен шығар клип түсіріліп болғанына. Түсірілім жұмыстары бітті, мен ол клип түсіріп жатырмын, түсірейін деп жатырмын деп ешкімге тіс жарған жоқ. Неліктен? Өйткені мен енді жұмыстың, яғни жаңағы іс біткен кезде, бірақ жариялағанды ұнатамын да, былай алдын ала айтқанда аса ұнатпаймын, өйткені көз тиеді дейді қазақта. Сондай нәрселерді ұқыптап, ешкімге айтпағанды жөн көрдім. Енді клипке келетін болсақ, ол кәдімгідей бір клип сияқты емес, бір кино ретінде, кино сияқты болып қалды да біз үшін. Өйткені кәдімгі бір екі адамның қарым-қатынасы жайлы, бір қыздың өмірі жайлы. Осы бейнебаянды таспалау үшін сіз керең мылқау адамдардың өзара тілдесу әдіс тәсілін меңгеріпсіз, е? Бір айдай сол мылқаулардың тілін үйрендім. Күрделі, қиын деп айта алмаймын. Өзіме қызық болғандықтан өте жеңіл, өте сондай ойын ретінде ма өт кеткен сияқты сол бір айдың ішінде үйреніп жүрген кезім. Көрсе аласыз мысалы рахмет дегенді қалай мысалы? Рахмет дегенді. Өте қызық екен. Сізді кинодан да, телехикаядан да көріп жүрміз. Отандық режиссерларымыздың тарапынан түсетін ұсыныстар сізді қанағаттандыра ма? Әзірге енді көп ұсыныс түсіп жүр деп айта алмаймын. Өйткені көбінесе режиссерлер менің актерлік мамандықты игергенім, актерлік шеберлігім бар екенін біле қоймаған әлі де. Сондықтан бұл менің де кішкене қателігім шығар, өйткені мен оқу орнын бітіріп, әлі еш жерге мен резюмемді апарған жоқпын. Ешбір қазақ фильмге мені мынандай Мақпал деген актриса бар деп өзімді ұсынған жоқ. Сондықтан соны алдымен қолға алған дұрыс болар, одан кейін барып ұсыныс күту жөн болар. Қазірге көп ұсыныстар жоқ, бірақ осы күнге түсіп болған бір телехикаям бар, бір толық метрлі кином бар, соған қанағатпын. Жалпы қандай рөл үшін сіз өзіңіздің әншілік мансабыңыздағы жоспарланған істерді ысырып қойаласыз? Қандай рөл үшін? Білмеймін. Мен оны әлі ойланған жоқпын. Егер сондай бір рөл түсіп жатса, сондай ұсыныс түсіп жатса, мен оны жүректей сезетін шығармын. Жүректей сезіп, өзім міне осы рөлде өзімді көрсете аламын, осы менің ең үлкен бір берілген бағым, осыны істей аламын деп деген ой болса, сондай ой келсе, мүмкін сонда мен әншілігімді қоя тұратын шығармын. Ал былайша айтқанда, екеуін бірге алып жүру әбден мүмкін. Жалпы болашаққа қойған жоспарларыңыз туралы бөлісеңіз. Жалпы болашаққа қойған жоспарларым көп, үлкен, мол. Сондықтан жаңағы өзіңіз айтып кеттіңіз, неге клип жайлы нәрсе айтпайсыз, неге оның айналасына соншалықты құпиялар болып жатыр деп. Мен жоспарларым жайлы айтқанды ұнатпаймын. Жоспарларым бар, соған сеніңіз, соған сенімді болыңыздар. Әлі де сіздерді таңғалдырамын. Болашақта оның бәрін білетін боламыз. Мақпал, студиямызға келгеніңізге көп-көп рахмет. Сізге тек қана творчестволық табыс тілеймін. Ал құрметті көрермендер, бүгінгі айтарымыз осы. Көріскенше аман сау болыңыздар.